Hassak Amanat, sözün yazgan Miras Kadır Murat. Қазақ этно фольклорлық тобы 2013 жылы құрылды. Міне 9 жыл боп қалды. 9 жыл болды бізге. Және осы құрылғаннан бастап біз осы қазақтың ең әуелі қазақтың ұлттық музыкасын, одан кейін жалпы түрік тілдес елдердің сарындарын қолдана отырып заманауи түрде бір жаңа бір трансформация үлгісінде бұрынғы өңдеу әдісі емес бүгінгі жаңа әдістерді қолдана отырып ол табиғаттардың дыбысы, аңдардың, жануарлардың дыбысы және өзге де жаңадан табылып жатқан әдіс тәсілдер, приемдар сондайларды қолдана отырып сонымен қатар біздің кітаптарда ғана кездесетін музыкалық аспаптар бар, жоғалып кеткен, немесе ұмытылып қалған, сол аспаптарды жаңғыртып, қайтадан қалпына келтіріп, жаңа бір музыка өнер, осы өнермен айналысатын ансамбльді құрдық. Әлемді аралап, осы музыкамызбен
сүйіспеншілікке бөлініп келе жатырмыз деп айтсақ та болады. Дегенмен әлі де жасап жатқан, істеу керек өзіміздің армандайтын істеріміз көп. Сол жолда келе жатырмыз. Қазсақ тобы енді осы этно-фольклорлық бағытта келе жатқан қатты енді. Қазсақ тобындағы барлық мүшелері бұлар мультиинструменталистер. Яғни бір аспапта емес, 10-ға жуық аспапта орындай аламыз. Бірақ әрқайсымыздың негізгі аспабымыз бар. Мысалы, дарханда мына үрлемелі аспаптар. Сыбызғы негізгі аспабы, састырнай сияқты. Сонымен қатар шертпелі, ұрмалы аспаптармен қолданады, сол аспаптарды орындайды. Мөлдір бізде қылғобыз аспабы, яғни ысқышты. Қылғобыз, нарғобыз аспаптарының маманы. Кәдімгі кәсіби маманы, бізде барлығы консерваторияны бітірген мамандар, академияны бітірген мамандар. Сондықтан мөлдірде мысалы өзінің негізгі аспабы бар, содан бөлек ұрмал аспаптармен және әншілік өнермен айналысады. Ал Арай бізде жетіген аспабының маманы, яғни шекті ілмелі аспап. Осы жетіген аспаптан бөлек біздің шығармаларды тыңдасаңыз, ұрмал аспаптармен, ән өнері, үрлемелі аспаптармен осылай өнерін көрсетіп жүреді. Асхат бізде ұрмал аспаптардың маманы, сонымен қатар түрлі-түрлі аспаптарды да орындайды. Домбыра сияқты, үрлемелі аспаптарда, басқа да ұрмал аспаптарда, басқа да түрлерінде меңгерген. Мен енді негізгі аспабым домбыра аспабы. Бірақ одан бөлек көмеймен айту, ұрмал аспаптармен деген сияқты. Осындай, яғни негізгі аспаптарымыз бар, өзіміздің басты аспаптарымыз. Ал қалғандары біздің өзіміздің қосымша үйренген аспап. Сонымен барлығын есептейтін болса, 30-дан аса аспапты біз бесеуіміз ғана орындаймыз. 30-дан аса аспапты. Енді әлемнің түпкір-түпкірінде өнер көрсеттік. Ол мына Сауд Арабиясында, Ресейде, Түркияда, Қытай елінде, Корея елінде, енді Чехияда болдық, Араб әмірліктерінде өнер көрсеттік, тағы да басқа біраз Европа елдерінде де өнер көрсеттік. Әр жерге өзінше бір әсермен барамыз, және олар да бізден әсерленеді, өйткені біз олар үшін таныс емеспіз. Тың жаңа леп, жаңа ансамбліміз, және біздің өзіміздің мәдениетімізді біз олар үшін бір жаңалық ретінде алып келеміз. Сондықтан бізге таң қалып жатады, және біз оларды көріп, басқа мәдениетті көрген кезде бізде таң қалып, көп идея, шабыт, бір сондай бір жақсы бір күш алып келеміз. Енді мен өзім есім Ержан, есімді айтпай кеттім де. Болды осындай. Қазсақ тарту. Бұл шығарма біздің ең алғашқы авторлық туындымыз. Осы күнге дейін 34 шығарма жазған екенбіз. Бұл шығарма біз үшін үлкен авторлық туынды болып саналады, ыстық болып келеді, сондықтан тартуды орындап береміз. Yeah.
Менің есімім Мөлдір. Қазақ тобына 2013 жылдан бастап келген, яғни басынан негізгі ойнайтын инструментім қылқобыз, жаңа Ержан айтып кетті. Енді барлықтарыңызды біздің никнеймдарымызбен таныстыра кетейік, өйткені шетелге барғанда біздің өзіміздің есімімізді айту қиынға соғады. Сондықтан енді сол жақтан бастасақ, Дарханның сахналық есімі Хан, менің сахналық есімім Су, Ержанның сахналық есімі Ер, Арайдың сахналық есімі Ай. Асхаттың сахналық есімі? Қазір ойластырып жатырмыз. Ойластырып жатырмыз. Сой. Енді біздің топтың бүкіл мүшелері әрине музыкасыз өмір сүре алмайды. Музыканы қатты жақсы көреміз, өйткені кішкентай кезімізден бастап музыка мектебінде оқығанбыз. Музыка мектебін бітіріп, одан ары қарай бакалавр, магистратура, өмір бақи қалай сақылады. Кішкентай кезімізден, 5 жасымыздан бастап музыкамен айналысып келе жатырмыз десек те болады. Сондықтан музыка бізге өте қажет. Қазақ тобының негізгі аудиториясы, негізгі деп айтпай қойық, енді шетелде деп ойлаймыз. Біздің аудиториямыз Англияда, Америкада, Түркияда, Қытайда, Кореяда, көп континентте біздің музыкамызды сүйіп тыңдайды. Ол біз үшін өте қуанышты жағдай. Және де ары қарай өрісіміз кеңейе береді деген үміттеміз. Жаңағы өздеріңіз тыңдаған 6 шығарманың ішінде менің ең сүйікті шығармам, әрине бәрінің орны бөлек, бірақ та ең сүйікті шығармам Тұран жолбарысы. Өйткені Тұран жолбарысында біз Қазақ тобы жаңадан аспаптар қолдандық, яғни әлі сахнаға шықпаған дыбысы өзгеше аспаптарымыз бар, және де байқаған болсаңыздар, нарқобыз аспабымен Тұранның, ой, жолбарыстың дыбысын келтірген болатынбыз. Және де энергетика жағынан қалай айтсақ болады. Тұран өңдеу жағынан Тұран жолбарысы өзіме қатты жақын.
Біздің шығармалар, осы бағана орындап жатқан шығармаларымыздың әрқайсы өзінше бір ерекше тарихы бар. Ұлы Жібек жолы деген шығармамыз бар. Ол жерде біз Ұлы Жібек жолының ең алғашқы маршрут жолы, бұл мына Қытайдың Шиян қаласынан бастап Қазақстан, Өзбекстан, Иран, Түркия осы 5 елде. Ол кейін Ұлы Жібек жолы дамыды, әр елге барды, үлкейді. Біз енді осы алғашқы 5 елдің несін, маршрутын сол музыка арқылы, солардың мотив сарындары арқылы ортасында бір моншақ сияқты. Моншақ сияқты әр елдің өзінің сарындарын көрсетіп, бірақ байланыстыратын ол қазақтың музыкасы, қазақтың сарындары. Осындай линияда біз жасап көрдік, өзінше бір ерекше болып шықты. Және біз зерттедік, Иранда қалай, Өзбекстанда қандай музыка, енді Қазақстанда біз білеміз, Қытайда қандай музыка. Сапарларға көп шығамыз, сол кезде біз музыканттармен сөйлесеміз, олар музыкасын тыңдаймыз. Сондай әсерден осы шығарма шықты. Ал енді мысалы Тарту деген шығармамыз бар. Бұл біздің мысалы осы уақытқа дейін 34 шығарма шығарған екенбіз. Соның ең біріншісі Тарту. Бұл шығарма Наурыз түрк халқына ортақ мереке, Наурыз, яғни жаңа жылымыз көктем кезінде болады. Осы жаңа жылға арналған шығарма, яғни басында таң атып келе жатады, біздің апаларымыз, қыздар, қыз келіншектер, осы дастархан дайынып, қонақтар келіп жатады. Одан кейін спорт, ұлттық ойындарымыз өтіп жатады, бәйге, көкпар, неше түрлі. Осындай визуализация, яғни тағы да сол айтуға тура келеді, осы картинаны елестетіп, соңында сондай бір тартыс өнері. Осы түрік халықтарының кейбір елдерде сақталған аспаппен тартысу. Яғни бір-бірімізбен сондай жарысып отырып, сондай бір шоу жасаймыз да. Сонда осындай бір мерекелік немен нотамен бітіреміз. Біздің аманат деген шығармамыз бар. Бұл біздің ең бір фишкамыз деп есептеуге болады. Өйткені қазір таңда YouTube-та 7 миллионнан аса көрілім жинаған біздің шығармамыз. Аманат біздің гимніміз сияқты, біздің әнұранымыз сияқты. Қайда барсақ та осы аманат арқылы қазақты таниды. Және әрбір осындай кездесу концерттерде біз аманатсыз бізді жібермейді, біз өзімізде аманатты орындағымыз келеді. Сөзін Мирас Қадырмұрат деген жас ақын жазған. Бұл патриоттық тақырыптағы бүгінгі біздің замандастарымызға, өзіміздің қазақтың жастарына арналған осындай бір аманат. Дәстүріміз, тіліміз, дініміз, ұлттық мұрамыз, барлығы осы руханият аманат боп қалды деген сияқты, жеріміз аманат боп қалды, осыны сақтаңдар деген мағынадағы жігерлі шығарма.